Бүгінгі видеода мен қазақ халқын жоюға байланысты енгізілген халық арасында мән берілмейтін жағдайларды айтатын боламын. Өздеріңіз білетіндей 20 ғасырда қазақ халқы қырғынға ұшыраған еді. Олардың қатарына халықты дінсіз ету, қазақ тілін жою, аштық, қуғын-сүргін, өзге халықтарды көшіріп әкеліп түбәралау, қазақ жеріне бомба тастау тың егер барынша ластап жоюға тырысқан болатын. Сонымен қатар алдағы уақыттарда бас көтермесін деп дәстүрлерімізге өзгеріс енгізді. Қазіргі қазақ дәстүрі мен 20 ғасырға дейінгі қазақ дәстүрін салыстырып қарасақ, біздің ата-бабамыз қолданған дәстүрлерде мүлдем алыс және мақсаты жағынан өзгеріске ұшырағанын байқаймыз. Мысалы, сан ғасырлар бойы біздің ата-бабамыз миллиондаған халық саны бар Иран, Қытай, үнділермен көрші болды, бірақ тек қорғанумен шектелмей, оларға қарсы үнемі шапқыншылық жасап отырды. Соғыс болғандықтан адам шығыны да болып отырды. Одан да бөлек, Ұлы Жібек жолы тікелей Қазақстан арқылы өткенін де білесіздер. Көбіне бұл оңтүстік Қазақстанның қалаларын қамтыған. Нәтижесінде сауда жасау үшін біздің елге көптеген арабтар, Қытайлар келіп отырды, қаншамасы қалып кетті. Алтын Орданың кезінде қазіргі батыс Қазақстан және соған жақын аумақтарда көптеген қалалар салынып, ірі сауда орындары ашылды және Европадан көптеген византиялықтар мен Италия көпестері ағылып келіп жатты. Қазіргі таңда ақш әлемнің ең ірі сауда орындары мен долларды басып шығарып, ауадан ақша істеп отырса, сол кезде қазақтар да батыс пен шығыстың дәл ортасында отырып, сауда қалаларын басқарып, жерінен өткен үшін көпестерден салық жинап отырды. Қазақтар қаншама ғасырлар бойы әлем халықтары ары-бері өтіп жатқан жолдың дәл ортасында тұрса да, миллиондаған халқы бар елдермен көрші болса да, жойылған да жоқ, ассимиляцияға да ұшырамады. Себебі түркі қоғамында екі қарапайым дәстүр болды. Біріншісі 13 жасқа келгенде отау иесі болса, екіншісі тоқал алу. Нәтижесінде қандай аштық пен соғыс болса да, бар болғаны 20 жылдың ішінде жауқайда деген түркілердің жаңа толқыны пайда бола кететін. 20 ғасырда қазақ халқының көптеген бөлігі ажал құшып қалғаны шетелдерге қуғындалған соң, тірі қалған бөлігін ешқашан көбеймеуі үшін осы екі дәстүрді түбегейлі жойып жіберді десек те болады. Енді қандай өзгеріске ұшырағанына келер болсақ, біріншіден қалың мал беру өте ежелгі дәстүрлердің бірі. Бірақ қазіргі қалың малмен салыстырғанда тек аттары ғана ұқсас. Қазақ хандығында жалпы хан тұқымнан болмаған қара халыққа ғасырлар бойы қалың мал бағасы өзгеріссіз болды. Қалың малдың құны 47 бас жылқы болатын. Жаңа заманға дейін әлемде дәл қазақтар секілді малы көп болған халық болған жоқ десек те қате болмас. Кейбір адамдардың өзінде миллиондаған жылқысы, 10 миллиондаған қойы болды. 47 бас жылқы шығару қазақтар үшін түк емес етін. Сондай-ақ дәстүр бойынша бірінші жылы 10 бас жылқы береді, келесі жылы 10 бас, солай 5 жылда толықтыратын болған. Бөліп беру мақсаты көп жағдайда қан таза болсын деп өте алыс ру тайпалардан қыз алатындықтан, күйеу бала ең болмаса бір рет қайынатасына барып қыздарының аман екендігін хабарлау үшін болған. 5 жыл өткеннен кейін қыздың ата-анасы қызымыз барған жеріне сіңімді болды деп көңілдері жай табатын. Міне осы үшін қазақтар қалың мал шығарған болатын. Той жасауға келер болсақ, қазір біздегі тойдағыдай тойды сұлтандар мен ықпалды төре тұқымдар мен байлар ғана жасайтын. Олар құдаларына сіздер қандай жерге қыз беріп немесе қыз алғандарыңызды көрдіңіздер ме деп мақтанып, ахан сері, біржан сал секілді ақындарды шақырып, 30 күн ойын 40 күн тойын жасап, өзін көрсететін. Бірақ бұл жалпы халыққа тән нәрсе емес етін. Қазақтар халық санын нығайтуды жақсы түсінді. Сондықтан тіпті кедейлердің өзіне ауылдастары қолдау көрсетіп, 13-ке келісімен үйлендіруге көмектесетін. Қазіргі кезеңге қарасақ, қазақ санын тоқырату жоспары бойынша жыл сайын қалың мал құны арта береді. 10 жыл бұрын 100 мың теңге болатын баға бүгінде 1 миллионнан басталады. Үйлену жағдайы да солай. Қыздар ақ көйлек кимесек болмайды деумен бастап, жігітті терең қарызға батырып жібереді. Одан кейін жігіт қолынан келгеннің бәрін жасап берсе де, 10 жыл бойы несие мен қарызға отырып ешқандай баспанасы жоқ, бүгін мұнда ертең анда қаңғып жүреді. Айлығының тең жартысы несиеге кетіп жармай қалған отбасыларда қыздар шыдамай ажырасып тынады. Ары қарай ажырасқан әйелдің де өмірі құрдымға кетіп, біреудің қалдығы деген ауыр сөздермен ешбір ер адам түзу ниетте қарай қоймайды. Оған шамасы жетпегендер, әсіресе 30-35 жасқа дейін үйлене алмағандар әртүрлі адамдармен ойнас жасап, ең ауыр күнәлардың бірін жасайды. Зинақорлық жалпы халықтық деңгейге жеткендіктен Алланың ашуына ұшыратады. Біздің ата-бабамыз халықтың өсу қарқынын құрдымға жіберетін, қарызға батырып ажырасуға алып баратын дәстүрлерді мұраға қалдырған жоқ. Соны білуіміз қажет. Мен бұл жерде үйлену тегін болу керек деп айтпаймын. Ислам заңы бойынша ер адам әйеліне махр беру қажет.
Біздің ханафи мазхабы бойынша ең төмен махр мөлшері 31 грамм күміс. Жігіт шамасына қарай одан әрі көбейтем десе өз еркінде. Сондай-ақ ислам діні қатты шығындалмай той жасауға шақырады. Анас жеткізген хадисте пайғамбарымыз оған Алланың сәлемі болсын, Абдуррахман ибн Ауф деген сахабаның үстінен сары жылтырақ көріп, бұл не деп сұрайды. Сонда сахаба: "Уа Алла елшісі, мен бір ансарлық әйелге махрын беріп үйлендім" деп жауап береді. Сонда Алла елшісі оған Алланың сәлемі болсын, Алла берекесін берсін, бір қоймен болса да той жаса дейді. Яғни бұл жерде көріп отырғанымыздай, ислам діні адам шақырып жария түрде үйленіп той жасауға шақырады. Бірақ арақ шарап секілді харамас және ысырапшылдық болмау керек. Негізінде Алла арақ ішушілерді қарғаған және ысырапшыларды ұнатпайды. Мен көптеген шетелдік адамдармен сөйлескен болатынмын және олардың демографиялық жағдайына мән беріп, адамдармен осы жағдай бойынша да сұхбаттастым. Сонда олармен біздің елдегі жағдай әртүрлі екенін байқадым. Мен алдыңғы видеоларда атап өткендей, 20 ғасырда саны бірнеше жүз мыңдай болатын көптеген араб елдері бүгінде миллиондап көбейіп кетті. Оңтүстік шығыс Азия елдеріне де қарасаңыздар, олар өте жылдам қарқынмен көбеюде. Себебі оларда үйлену өте оңай. Мысалы, мен Индонезия, Иран секілді елдердің адамдармен сөйлескенімде, олар көп жағдайда тек махр берумен шектелетіндігін айтқан болатын. Ал тойда тек қалағандары жасайтындығын және бұл аса маңызды деп қаралмайтындығын айтты. Сондай-ақ мен Бразилия, ақш, Европа елдерінің адамдармен сөйлескенімде, олар да еш шығынсыз үйленетіндіктерін білдірді. Тек жігіттің түр-әлпеті келіскен, дұрыс мінезді болса болды, ешқандай мәселе туындамайды. Сол себепті де осы айтылған елдердің халық саны аса жоғары қарқынмен өсуде. Ал бізде керісінше 30 жылда қанша көбейгенімізді айтпасақ та түсінікті. Мемлекет халқы көбейген сайын ол мемлекет күшейіп даму арта береді. Қазіргі таңда әлемдік соғыстар қайта орын алса, қалыптасқан ережелер сақталмайтындығы айдан анық. Сонда бізге әлемде 9-шы орын алатын жерімізді сақтап қалу өте қиынға соғады. Соғыс кезінде ешкім ешкімді аямайтындығын білесіздер. Мысалы, Қытай мен Үндістан қаншама рет шетел басқыншыларының боданы болса да, адам саны көп болуына байланысты ұлт ретінде жойылмады. Ал біз сияқты елдер үлкен соғыста орын алған жағдайда, Жоңғария халқы сияқты жер бетінен мүлдем жойылып кету қаупі жоғары. Сондықтан біз бейбітшілік кезеңде халық санын өсіріп, жерімізді толтыруымыз қажет. Видео ұнаса достарыңызға таратып мені қолдай аласыздар. Сондай-ақ YouTube'тан жоғары табыс тауып үйде отырып ақша табуды үйренгілеріңіз келсе, мен төменде қалдырған сілтемеге өтіп, қажетті ақпараттарды біле аласыздар.